қызметтерін 47 мешіт және 3 ислам білім беру мекемесі жүйелі жұмыс істеп келеді. Ислам күллі адамзат баласының ауызбіршілікке, татулық пен достыққа шақыратын ең биік дін. Ислам діні барлық істе салиқалық пен сабырлыққа үндейді. Адамзаттың ең негізгі құндылықтарын қуатсыздайтын адатымыз шетке шығуға, өзгеге қиянат жасауға жол бермейді. Құрбан шалу кісіні шүкіршіліктен тәуаға, аманатқа, адалдық пен сенімге беруге шақырады. Құрбан ету мерекесі мұқтаж адамдарға жәрдем беруді, қоғамдарға имандылық басқаларды нығайтуды насихаттайтын сауапты елбасы Нұрсұлтан әбішұлы назарбаев өзінің жолдауында былай деген еді: біз мұсылманбыз, оның ішінде әбу ханифа мазһабының ұстанатын сүннеттеріміз. Бабаларымыз ұстанған бұл жол ұлттық салт дәстүрді ата анамыз сыйлауға негізделген. Ендеше бүгінгі ұрпақта әлемдегі ең ізгі дін ислам дінін қадірлей отырып ата дәстүрін ардақтағаны абзал. Қадірлі қауым, қазақ халқының ислам дінін ұстанып мұсылман ата-анасына қонағандасы болды. Ұлтымыз бірімен салт дәстүрді ұштастырып сабақтастыра білген көреген халық. Біз әрқилы ұлт өкілдерінің түрлі діни көзқарастағы азаматтардың арасына жүк түсіретін теңіз құйрықты діни топтардан бойымызды аулақ ұстап жастарға соны қондыра білуіміз қажет. Қасиетті құрбан айт күндері баршаңызға жақсылық пен қуаныш, денеңізге саулық, отбасыларыңызға ізбен береке тілеймін. Құрметті қала тұрғындары, осы күні ізгі ниеттеріңізбен жалған құрбандықтарыңыз қабыл болсын. Еліміз аман, жұртымыз тыныш, бірлігіміз бекем, бауырымыз өркен болсын. Құрбан айт мұбарак болсын. Әмин.